жетісу облысында жыл басынан екі мыңға жоқ кәсіпкердің құқығы қорғалды өңір прокурорлары 29 тоғыз заңсыз тексеруді тоқтатып мыңнан астам шектеу шараларының күшін жойған орта және шағын бизнеске кедергі келтірген қырық үш тұлға әкімшілік және тәртіптік жауапкершілікке тартылған талдықорғанда құқық қорғау орган басшылары аймақ кәсіпкерлерімен кездесіп оларды мазалаған мәселелерді талқылады агроөнеркәсіп секторында қырықтан астам шаруа сегіз миллион теңгеге жоқ субсидиялық төлем өлмдерін ала алмай жүр жекеменшік балабақшада қызмет ететін педагогтар мемлекеттік қолдаулардан қағылып отыр жол жөндеу жұмыстарының сағыша созылуынан туризм саласындағы кәсіпкерлер де шығынға батқан кәсіпкер мәселесін жылдам шешу үшін құқық қорғау органдары өкілдерінен тұратын мобильді топ құрылды сезон начнется где то может бір аптадан кейін балқаш көлінде шомылу маусымы басталады ол жаққа апаратын жол мүлдем жоқ десе де болады айналма жолдарға өткір тас төсеп тастаған дөңгелек жиі тесіліп жарылады салдарынан екі жылдан бері демалушылар саны бірнеше есе азайып кетті бизнес тоқтап жергілікті тұрғындар да табыссыз қалып отыр